Ел экономикасы қалпына келе бастады. Жыл басынан бері 8 триллион теңгеден аса инвестиция тартылған. Бүгін үкімет басшысы пандемия салдарынан ақсап тұрған нақты салалардың қазіргі ахуалын сұрады. Үкімет мүшелерінің айтуынша, коронавирус пандемиясы бюджетті нақтылауға едәуір өзгеріс енгізген. Коронавирус қыспаққа алғанда ең алдымен қызмет көрсету саласына қиын соқты. Жұрттың басым бөлігі жұмыс істейтіндіктен жағдайдың күрделенгені рас. Бірақ қыркүйектен бастап бұл сектордың беті бері қарап, белсенді түрде қайта жандана бастады. Ахуал оңалып келеді. Тамызбен салыстырсақ, сауда саттық 2,7%-ға, байланыс 1,3%-ға, көлік және қойма қызметі 1,2%-ға өсті. Демек, шағын орта бизнестің әлденуіне үлкен сеп. Тиісінше тұрғындардың тұрмысы да жақсаруда. Жалақы алушылардың үлесі қалпына келуде, мемлекеттік жәрдемақы алушылардың үлесі төмендеуде, және де респонденттердің ірі сатып алуларға дайындығы артуда. Азық-түлік тауарлары бағасының жылдық өсуі ағымдағы жылғы тамызда 10,19%-ден 10,18%-ге дейін аздап баяулады. Өзге салаларда да өсім бар. Фармацевтика, металл бұйымдарын шығару, машина жасау, тіпті үнемі жәрдемге жүгінетін жеңіл өнеркәсіптегі көрсеткіште көтерілді. Түйіндесек, өңдеу өнеркәсібі 3,13%-ға өскен, ал құрылыс саласы қарқынын жойған жоқ. Тұрғын үй көлемі 9,6 миллион шаршы метрге ұлғайды. Ауыл шаруашылығында 5% тұрақты өсу қамтамасыз етілді. Көрсеткіштердің орнықты өсу қарқыны жалпы экономиканың қалыпқа келген белгісі болып табылады. Жалпы пандемия мен жаһандық экономикалық дағдарыстың елеулі әсеріне қарамастан, Қазақстан экономикасының көрсеткіштердің біртіндеп өскені байқалады. 9 айда 8,3 триллион теңге инвестиция тартылды. 13 өңірдің ішінде негізгі капиталға әсіресе Түркістан облысы мен Шымкент қаласы қаржыны молырақ құйған. Ал Қызылорда, Атырау, Батыс Қазақстан және Қарағанды өңірлері артта қалды. Өйткені мұнай-газ өндірісі төмендеді. Бүгінде 4,2 миллиард теңге бюджет қаражаты әлі игерілмеген. Мұның сыртында үкімет резервінен бөлінген 236 миллиард теңгенің жартысынан астамы тиісті мақсатқа жұмсалмай тұр. 3 айда игеріп үлгеру тапсырылды.